Үкмет башысының орынбасары Ералы Тоғжанов Екібастұз қаласына барды. Вице-премьер қиын жағдайға тап болған отбасыларға қолдау көрсету мәселелері бойынша кеңес өткізді. Үкмет башысының орынбасары тұрғылықты жері бойынша емханаға тіркелген бақылай алатын балалар қозғалысының электронды картасын енгізуді тапсырды. Жиында ұзақ уақыт бойы қоғамнан оқшауланған 4 баланың жағдайы бөлек талқыланды. Қазір оларға жан-жақты қолдау көрсетіліп жатыр. Жұмыс сапары аясында вице-премьер қатар білім мекемелері мен өңіраралық кәсіптік орталықта болды. Акиматым областей городов Нұрсұлтан, Алматы, Шымкент. Барлық облыстар мен Нұрсұлтан, Алматы, Шымкент қалаларының әкімдеріне бір ай ішінде әлеуметтік медициналық көмекке мұқтаж отбасыларды анықтауды тапсырамын. Қиын жағдайға тап болған отбасыларды жұмыспен қамтуға басымдық беру қажет. Бұл бағыттағы шараларды Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі мен әкімдерге тапсырамын.